Бүгін Қазақстан Республикасы мәдениет саласының үздігі жеткізген Сейітовтің 70 жасына орай таспадағы тарих танымдық сұхбатының түсірілімі өтті. Өнер жолын 16 жасында бастаған дәстүрлі әнші 1976 жылдан бастап жыршылық өнерге бет бұрған. Сазгер «Ерім сарын» кітаптарының авторы. Биыл тағы да бір кітап жарыққа шықпақ. Түсірілімге жеткізген Сейітовтің ізінен ерген шәкірттері республикалық байқауларының жүлдегерлері қатысып мерейтой иесін құттықтады. Осылайша жиналғандар жыршының өнер жолындағы алғашқы қадамдарын еске түсіріп, шығармашылығына арналған шараның куәсі болды. Жырдың үлкен қасиеті маған сол жырға бет бұру мәжбүр еткен жақсылық елеусіз дейтін құдіретті жырау бар, соғысы әсері мені жырға жетеледі. Жырдың құдіретін түсіндік. Жырға мойын бұрғаннан кейін үлкен ой өрісі адамның өзгереді. Фольклор жырдың ішінде үлкен тәрбиелік мәні де көп. Төрт рет республикаға лауреат болдым. Төрт аймақтық лауреат дейді, олар дейтін сірә болып жатыр. Олар көп енді. Жаза бергім келеді. Енді ары қарай жырды дамытып кете аламын деп айта алмаймын. Осы шегі жеткен жерім осы 70 болар.